Облыстағы кинология орталығында ашық есік күні өтті. Іс-шараға Аяла орталығының тәрбиеленушілері шақырылып, қызметтік иттердің күтімі туралы ақпарат берілді. Өздерін бір сәт кинолог сезінген олар қызметтік аттарды да тізгіндеп көрді. Орталықтан барлығы 30 бала келді. Оларға иттерге көрсетілетін күтім мен жабдықтары таныстырылды. Мәселен, мұнда тіркеу камерасы, иттерге қолданылатын және аяқ киім жабындысы, қарғыбау, ойнайтын ойыншықтар мен мұрынға таныстырылды. Сондай-ақ балаларға қызықты болу үшін есірткі затын әдейі көлікке жасырып, иттердің иіс сезгіштігін көрсетті. Мұнда 15 маман, 33 қызметтік ит бар. Иттер есірткі, жарылғыш зат пен адам іздеуге және патрульдік бақылау жұмыстарына бейімделген. Оларға дайындық жұмыстары күн сайын жүргізіліп, әр айда бір рет медициналық көмек көрсетіледі. Сондай-ақ тәулік бойы жедел тексеру тобымен кезекшілікке шығады. Алматы қаласы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің кинологиялық орталығында кинологпен бірге қызметтік ит оқытылып, сол жерден куәлік, арнайы куәлік беріледі. Курстан өткен жөнінде. Содан кейін барып қызметке жіберіледі тауды облыстар бойынша. Әрбір иттің әртүрлі өзінің мінез құлқына байланысты кейбір иттер 6 ай дайындалады, кейбір иттер 3 ай, кейбіреу 2 ай. Оның иттің қызметті өзінің жоғары нервтік жүйесінің икемділігіне байланысты. Негізінен бұл жерде неміс овчаркасы, бельгиялық овчарка, орыс панельдері, лабрадор тұқымдары бойынша қызметте пайдаланамыз. Балаларға балмұздақ таратылды. Одан соң қызметтік аттарды тамашалады. Мамандар келушілерді атқа жеке-жеке отырғызып, ерекше әсер сыйлады. Маған бәрі ұнады. Өзім иттерді жақсы көремін. Қара түсті үлкен итті көрдім. Онымен ойнағым келді. Бәрі ұнады. Кинологтың жұмыстары өте күшті. Иттер ұнады. Өте тәтті. Аттар тоже. Балалардың танымын кеңейту үшін кинология орталығы бұған дейін қаладағы мектептердің оқушылары мен мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап, дәл осындай ашық есік күнін өткізген болатын. Назерке Өтеген, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.